Жаңа жергілікті аптекадан осындай витаминдер сатып алдық. Балаларға, тамаққа, көзге, тілге, сосын сондай сондайларға арналған. Барлығы, осының барлығы 25 долларға шықты. Осындай бірдеңелер, дәрілер алатын болсаңыздар, аптекадан алған дұрыс. Сертификаттары болу керек, соны қарау керек. Себебі Египет үкіметі аптекаларды, сондай дәрі жасайтын, емдік жасайтын, туристерге әсіресе сататын болса, соларды өте мұқият қадағалайды екен. Себебі туристерге бірдеңе болып қалса, туристер келмей қалады бұл елге және жаман отзыв жасаса, тоже келмей қалады. Ал Египет елі туристерге қатты мұқтаж, сондықтан олар өте сақ қарайды және өте мұқият қарайды. 25 доллар, көп нәрсе алдық, өте жақсы цена деп ойлаймын. Өздері үшін енді жақсы, қымбат цена болар, бірақ біз үшін жақсы цена. Біздің Қазақстанда біз бұдан деген, бұдан да көп ақшаға алар едік. Енді пайдалығын, пайдалы емес екенін ар жағында үйге барған соң балаларға беріп, өзіміз жеп, сосын тексеріп, сосын барып көреміз. Енді пайдалы болады деген ойдамыз, себебі Египет медицинасын көп жақта мақтайды ғой, бұл жақта деген жақсы, жақсы деп. Сондықтан егер сіздер де алатын болсаңыздар, осындай аптекалардан, тексерілген жерден алыңыздар. Май, дәрі дегендерді басқа көшеден, просто так ларек сияқты жерлерден алған дұрыс емес.